Ассаламу алейкум, сіздермен бірге арайлы астана бағдарламасы. Жедел жәрдем жоқ қаланың науқасқа берер дәрмені жоқ. Бүгінгі хабарымыз Астана қаласының жедел жәрдем қызметі туралы болмақ. Бізбен бірге болыңыздар. Кезілген қала тіршілігінде жедел жәрдем қызметінің алар орны зор. Ал астаналық жедел жәрдем қызметі еліміздегі ең озық ұжымдардың бірі. Ежесуточно на станцию скорой помощи поступает до 2000 вызовов, из которых 1200-1500. Жедел жәрдем станциясына тәулігіне 2000-дай телефон қоңыраулары түседі. Соның ішінде 1200-1500 қоңырау жедел жәрдем қызметін шақырту ретінде қарастырылады. Ал қалған қоңырау шалушылар кеңестер мен анықтама алу үшін хабарласады. Осы шақыртуларға бару үшін тәулігіне жедел жәрдемге қарайтын 81 бригада және емханалар қарамағындағы 15 бригада жұмыс істейді. В этом году у нас в поликлиниках были организованы. Биылғы жылы емханалар қасынан жедел жәрдем көрсету бөлімшелері құрылды. Үй жағдайында емделіп жатқан науқастарға медициналық көмек керек болған жағдайда біз емхана қасындағы жедел жәрдем бригадаларын жібереміз. Ал егер өте жедел баруды талап ететін бірінші және екінші деңгейлі жеделдету шамасындағы оқиға болған жағдайда, яғни науқас ауыр жарақат алған немесе жұмыс орнында қоғамдық орында сырқаттанған кезде көмекке біздің қызметкерлер аттанады. Туда выезжают наши бригады. Жедел жәрдем қызметі бір сәтке де дамыл таппайды. Қаладағы қауырт тіршіліктің кезінде болуы мүмкін қайғылы оқиғалардың алдын алу жедел жәрдемнің негізгі қызметі. Ежесуточно у нас на станции в работе бывает 21 бригада. Тәулігіне біздің станцияда 21 дәрігерлер бригадасы, 60 фельдшерлер бригадасы қызмет етеді. Көмек сұраған науқастардың тең жартысы травмпункттегі жедел көмек көрсету стационарына толық қаралуға, науқастарды қабылдау бөлмесіне жеткізіледі. Госпитализация в приемные покои. Жедел жәрдем қызметінде болған оқиғалардың ауырлығына қарай жеделдету деңгейлері қойылады. Науқасқа келер қауіп көп болған сайын, жедел жәрдем қызметкерлеріне қойылар талапта жоғары. Поступают звонки, на уровне диспетчера 103 формируется категория срочности. Алдымен 103 диспетчеріне қоңырау түседі. Сосын науқастың жағдайына қарай жеделдету деңгейі қойылады. Егер науқастың тұрған жері қоғамдық орын немесе көше болса, бұл өте жедел шақырту. Бірінші және үшінші деңгейлі жеделдетуге жатады. Ал егер науқас үйде болса, немесе бір емханадан екінші емханаға тасымалдау қажет болса, бұл 5-6 деңгейдегі жеделдетуге жатады. Жеделдету деңгейіне қарай әрекет ету шұғылдығы өлшенеді. Денсаулық сақтау министрлігінің бұйрығына сәйкес, біріншіден үшінші деңгейге дейінгі жеделдету кезінде диспетчер 4 минут ішінде бригаданы оқиға орнына аттандыруы керек, ал бригада 15 минут ішінде барып үлгеруі қажет. Ал 5-6 деңгейдегі жеделдету кезінде диспетчер әрекетіне сәл ұзақтау уақыт беріледі. Бізге қазір оқиға орнына 7 минутта жету керек деген мақсат қойылды. Біз бұл мақсатқа жету үшін барымызды салып жатырмыз. Мақсатымызға жетеміз деген ойдамын. Я думаю, мы это достигнем. Біз жедел жәрдем 5-ші кардиореанимациялық бригадасы. Қошқарбаев 2-ші үй 615-ші пәтерге. Үші науқас 66 жаста. Сол кісінің жағдайы нашарлау және сол жақ аяқ қолының ұйуына шақыртуына бара жатырмыз. 4-ші срочность. Жедел жәрдем қызметі толықтай жүйеге қойылған. Бұл жердегі диспетчерлер халықтан қоңырауда 24 сағат бойы қабылдайды. Ал жаңадан енгізілген инновациялық технологиялар жедел жәрдем жұмысын одан сайын жүйелендіре түсті. Бұл да болса еліміздегі медицина саласының қарқынды дамып жатқанының көрінісі болса керек. Осы негізгі осы диспетчерлік бөлімде бірінші халықтан кеп шақыртулар түседі бізге. Сол шақыртуларды біз қабылдап, осы отырған қыздар аға диспетчерларға жібереміз реттеп. Ол кісілер бригадаларға жібереді. Бұл диспетчерлік бөлімде, бөлім 24 сағат бойы жұмыс жасайды. Онда күндізгі және түнгі кезекшілікпен жұмыс жасаймыз. Ауысамыз қыздар түнгі кезек, күндізгі кезек бізде. Және де шақыртулар біздерге күндізгі уақыттан қарағанда түнгі уақытта өте көп түседі. Шақыртулар түскеннің өзінде жаңағы әртүрлі жағдайларда түседі. Өрт,
жол апаты болады, сосынген қан қысымы жоғарылайды, травмалар болады, жарақаттар болады көшелерде, іш ауырғандар болады әртүрлі жағдайларда. Сол халықтан келіп түскен бірінші қоңырау сол бізге түседі. Сол қоңырауларды қабылдап, сол диспетчерларға, аға диспетчерларға біз жібереміз. Қазіргі уақытта диспетчерлер қызметінің өнімділігі үшін жақсы жағдай туғызылған. Осы жылдың 90 айынан бастап осы үлкен ғимаратқа көштік. Жұмыс істеуге өте ыңғайлы, барлық жағынан жабдықталған, компьютермен, наушникпен барлық қамтамасыз етілген, жұмыс істеуге өте ыңғайлы. Бірінші және екінші срочностағы вызовтар олар ессіз, ауыр науқастар жатады бұған. Және өрт сөндіру кезіндегі автокөлік апаты, биіктіктен құлау және қоғамдық орындарда жарақат алған адамдар. Сол жағдайларына қарай бірінші, екінші срочностар вызовтар қабылданып, сол вызовтарға көмек көрсетіледі. Осындай аз уақыттың ішінде, 10 минуттың көлемінің ішінде жетіп. Үшінші срочностағы вызовтар олар жүрегі ауырған, қан қысымы көтерілген аурулар, қояншық аурулары шақыртулар жатады оған. Төртінші, бесінші срочностағы шақыртуларға олар іші ауырған жүкті әйел кісілерге, дене қызу көтерілген науқастар солар жатады. Диспетчерлердің бағыттауымен бригадалар оқиға орнына жіберіледі. Бригада дәрігерлері қалыптасқан ережеге толықтай бағынады. Біздің атқаратын жұмысымыз осы бірінші, екінші, үшінші жылдамдықты ауырлық дәрежесіне қарай науқастардың шақыртуларына барамыз. Бұл шақыртулардың әр ауырлық дәрежесіне қарай оның өзінің жеті уақыты бар. Бірінші жылдамдықта шақырған шақыртуларға 10 минут көлемінде жетуіміз керек. Бірінші, екінші срочность шақыртуларға. Үшінші срочностағы шақыртуларға 15 минутта жетуіміз керек. Төртінші срочностағы шақыртуларға 20 минутта жетуіміз керек. Дәрігер фельдшерлермен бірге жедел жәрдем көлігін жүргізушілердің жұмысы да айтарлықтай ауыр. Межелі жерге жету үшін көлік жүргізушілеріне де үлкен тәуекелдерге баруға тура келеді. 80-90 бригада болса, соның бәрі осы бүкіл қалаға бөлінген район-районға. Жаңа біздікі, мысалы, қазіргі мен істеп жүрген 9 станция деп аталады. Негізгі жаңа станция ғой, новый центр, сондамыз. Тоңыш бас станция деп аталады. Сонда бір 20 шақты машина бар. Соны осы Ресейский районды ғана нетеміз, обслуживать етеміз. Басқа районға баруға бізге не жоқ онда. Таққа сондай бір керек қажет болса, бұлай бара алмаймыз. Сол себептен жаңағы жылдам жету есебі де сода. Жаңағы 10 минуттың көлемінде жетеміз сол себептен. Әрбір районға бөлінгеміз. Жедел жәрдем көліктері сырттай бірдей болып көрінгенімен, шындығында әр шақыртуға әр түрлі жабдықталған көлік жіберіледі екен. Машинеріміз бізде скорый, осы жедел жәрдемдегі машинелердің маркалары бар. Hyundai, Volkswagen бар. Сондай машинелер. 5-ші бригаданың немен, жүргізушімін. Енді ол реанимационный бригада. 1-ші, 2-ші, үшінші срочность береді бізге. Менің докторларым, фельдшер екеуі неге кірді вызовқа. Сол кісілер не айтады, соны істейміз. Носилка дайында десе, носилка дайындаймыз. Оған дейін осындай отырамыз, рацияда отырамыз, рацияға жауап беріп отырамыз. Қай жерде жүргенімізді, қай жерде тұрғанымыз олар біліп отырады, сонда да келіп тоқтағанымызға дейін айтып отыруымыз керек. Қозғалғанда айтуымыз керек. Ауруханаға жеткенде, ауруханада тоқтап тұрса, ол жерде де бәрін жауап беріп отыруымыз керек. Қай уақытта, қай жерде жүргенімізді бәрін айтып отыруымыз керек. Біздің көліктеріміз тәулік бойы жұмыс істейді. 6 жыл сайын көлікті ауыстырып тұрамыз. Былтыр бізге 26 көлік берілген болса, биылғы жылы 49 көлік берілді. Яғни, санитарлық көліктер жыл сайын толығып келеді. Жалпы біздің қолданыста қалыпты көліктер мен арнайы жабдықталған реанимациялық көліктер бар. Олар А, Б, С деңгейлі көліктер болып бөлінеді. Они разные категории сложностей получаемых. Машины класса А, Б, С категория тоже идет.
жүргізушілердің де қалыптасқан жұмыс кестесі бар. Жалпы біздің жұмысымыз сағат таңғы 8-ден кешкі 6-ға дейін ол демной деп айтады, күндізгі. Сосын дембаламызда келесі күні кешкі 6-да кеп таңғы 8-ге. Ден, ночь дейді ғой, орысша неткенде, скользящий график. Бір күн күндіз, бір күн түнде, сосын екі күн дембаламыз. Сондай график бойынша, сондай демалып төл көреміз, уақыты бәрі жеткілікті жақсы. Жедел жәрдем көліктері заманауи аппараттардың түр-түрімен жабдықталған. Бұл машине енді біздің машине жаңағы ең бірінші реанимационный дейді, шоковый, бүкіл несі бар осы біздің неде, аппараттың бәрі бар. Мысалы дегенде қандай адам, қандай нашар жатқан адамды біздің бригаданы жібереді. Ең нашар жатқан адамды. Соны неткенде енді жабдықтардың бәрі бар. Бірінші көмектесетін жабдықтардың бәрі бар. Қолдар морфий дейме, не дейме, анандай кардиографы, сондай аппараттардың бәрі бар енді. Бәліске жеткізгенше осында көмек, толық көмектесетін жағдай бар осы машина ішінде. Қандай аппарат керек, соның бәрі бар. Дегенмен жедел жәрдем қызметіне кедергі келтіретін мәселелер де бар. Көбінесе жедел жәрдемнің бір жақсы атын шығып атқанын біз көрген емеспіз. Қашан көрсең жедел жәрдем кешігіп келе жатады, әйтеуір жаңағы таспаға жете ме, бірінші жедел жәрдем жете ме деп әрқайсысы әртүрлі айтады. Біз әр шақыртуымызға барғанда да ол адамның қасқа бағаны қалай, оның қалай қарайтын, оның жаңағыдай аурудың қандай аурумен ауырып жатыр, оның бәріне қараймыз. Соның ішіндегі мысалы жедел жәрдемді алатын болсақ, кешігіп келу көбінесе болат необоснованный вызов дейді ғой. Жалпы ол жедел жәрдемге дейінгі мынау біздің жеке емханалар, біздің емханалар бар ғой, қалалық емханалар бар. Соның қызмет жасау керек екен, қызмет жасайтын орны жедел жәрдемді шақырып жатады. Көп жағдайда жедел жәрдем қызметінің орынсыз шақырту шынайы жәрдемге мұқтаж жандарға көмектің кешігуіне әкеп соқтырады екен. Жедел жәрдемнің кешігіп келуі мына жақта бізде жоғарыдан құлап жатқан бір кісілер болады, немесе жол апатына түсіп жатқан кісілер болады, қаншама кісілер болады. Соған кешігіп кетеді. Біздің өзіміздің жеке-жеке дәрігерлер, жаңа спецбригада, арнайы жасақты бригада тұрады. Оларды сол тырысамыз уақытында баруға. Бірақ көбінесе бізді ұстап қалатын сол дене қызуын жедел жәрдем емес, емхананың жасайтын жұмысын біз барып жатамыз. Кешке дейін емхана жасау керек, немесе кештен кейін уже жедел жәрдем, жалпы жедел жәрдемнің қызметі болу керек. Ауруханаларға барып жатқанда да кейде көбінесе уақытын ұстап қалады біздің жедел жәрдемнің кешігуіне. Жедел жәрдем қызметкері адамзатқа шынайы жанашар адам болуы керек. Бұны толық түсінген мамандарымыз өз қызметін адал атқаруға тырысады. Жедел жәрдем жалпы бірінші жедел жәрдем қызмет көрсеткеннен кейін екінші біздің міндетіміз оған алғашқы көмек көрсету. Оған көрсетіп болған соң біз ауруханаға жеткізу. Оны аман есен сау, яғни жеткізу ауруханаға. Сол уақытта ол барлық жағдайға бірінші белсенді болу, денсаулығы жақсы болу, яғни позитивный, активный дейді. Жаңағы біздің әр қашанда күліп ойнап, қандай жағдайда болмасын, қиыншылықта болсын, қашанда күліп ойнап, белсенді болып, жұмысын сүйі керек. Таңертеңгісі болсын, кешке кезекшілік болсын. Әсіресе бізде кешке кезекшілік қиын болады жедел жәрдемде. Түнгі аурулар қозатын жағдайлар болады бізде. Жалпы жедел жәрдемде жұмыс жасайтын адам белсенді қызметкер. Өз ісін сүйі керек. Елбасымыз айтқан ғой жаңағы. Әр адам, әр мамандығын өзін жалпы сүйе білу керек деп. Скорая помощь – это важная организация, где от работы которой зависит. Жедел жәрдем дегеніміз біздің тұрғындардың өмірі мен денсаулығының сақталуына себеп жасайтын аса маңызды ұйым. Мы стараемся экстренно реагировать, анализировать. Сондықтан біз әр жағдайда өте жедел, қол жетімді түрде және толық әрекет етуге тырысамыз. Полный. Сіздермен бірге болған арайлы Астана бағдарламасы. Астанаңызды назардан тастамаңыз. Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракатух.